Ертегі әлеміне саяхат жасағыңыз келе ма? Онда мына тойға назар аударыңыз. Осыдан 3 жыл бұрын шаңырақ көтерген Шухрат пен Гүлмира өздерінің үйлену тойын теңіз қарақшысы форматында өткізіпті. Бұл тойды көрген де армада, көрмеген де арманда. Олай дейтініміз аталмыш кешке жас жұбайлар ғана емес, барша қонақтар да қарақшылардың костюмін киіп келіпті. Классикалық тойда әдемі ғой дегенмен біз өз кешімізді ертегі айналдырғымыз келді. Гүлмира да соны қалады. Сосын ойлана келе дәл осы теңіз қарақшысы форматына тоқтадық. Сол уақытта кинотеатрларда Кариф теңізінің қарақшылары деген фильм жүріп жатыр еді. Мен тойымыз дәл осылай өтеді деп ойлаған емеспін. Күйеу жігіттің Джек Воробей сияқты киінуі өте әдемі екен. Мен ғаламтордан да осындай бір әдемі той көріп едім. Содан осы стилді таңдадық, бәрі ерекше болған сияқты. Шухрат пен Гүлмира жақын достарының туған күнінде танысыпты. Ең қызығы бұл кешке қыздың да жігіттің да барғысы келмеген көрінеді. Бірақ жүгірген жетпейді, бұйырған кетпейді дегендей ақыры екеуі де барып сол жерде таныса керек. Оның аяғы араға 2 жыл салып үйлену тойына ұласқан. Мы собирались с друзьями погулять в парке Горького. Сол күні достарымызбен саябаққа баратын болып шешкенбіз. Сосымен Гүлмирамен хабарласып, өзің бара бер, мен жұмыстан шыққасын барамын дедім. Ал шындығында өзім сол жерге ертерек барып, сөз салуға дайындалдым. Ол үшін теңіз қарақшысының киімімен қайықты жалға алдым. Сосын достарым оны менің айтқан жеріме ертіп келді. Мен сол жерде гүл сыйлап, сөз салдым. Оның қайықпен келе жатқан байқамаппын, тоғанда жүзіп жүрген балықтарға қарап тұрған. Басымды көтеріп қалсам, алдымда Шухрат тұр, қолында гүлі мен жүзігі бар. Таң қалдым, қуанышымда шек болған жоқ. Міне осылайша бірін-бірі сүйген қашықтар тойға дайындықты бастайды. Ең алдымен дүкен аралап киімізге кіріседі. Теңіз қарақшысы костюмін табу оңай болған жоқ деп жастар. Сөйтіп олар тігіншінің көмегіне жүгініпті. Әуелі дүкен аралап дайын киімдерді киіп көрдік. Әдемі, бірақ ойымыздан шықпай жатты. Сосын арнайы тапсырыс бердік. Менің көйлегім классикалық стилде болды, бірақ анам арнайы қалпақ тікті. Ол біздің форматқа өте сай келді. Әпкемде осы тойға лайықты арнайы көйлек тіктірді. Ал достарымыз костюмдерді жалға алды. Қалындықтың шоқ гүлі де осы стилге сай дайындалыпты. Ол үшін гүлдерге бақалшақтарды қосып әрлеген тәтті торт та осы тойдың жалпы форматына сай пісірілген. Сондай-ақ жас жұбайлар қонақтарға сыйлық ретінде қарақшыларға тән әртүрлі ұсақ түйектерді сатып алуды ұмытпапты. Неке қию салтанаты өз алдына бір әңгіме. Біз неке қию салтанатына арнайы актерді шақырып, арнайы киіммен келуін сұрадық. Сол үшін барлығын теңіз форматына сәйкестендірдік. Қолы ісмер қалындық пен күйеу жігіт тойға арналған шақыру билетін қолдан жасапты. Шақыру билетін біз өзіміз жасадық. Ол үшін бөтелкелер жинап, мәтінің ойлап жаздық. Сөйтіп ішіне қағазды салып тараттық. Шухрат пен Гүлмираның тойында теңіз қарақшыларының өмірін еске түсіретін ұсақ түйектер көп. Тіпті дастарханға қойылатын нөмірлердің өзі кемені еске түсіреді. Сондай-ақ олар тойдан бұрын өз махаббаттары туралы бейне хикая түсіруге үлгеріпті. Махаббат хикаясын түсіру үшін біз ойдан оқиға ойлап таптық. Ең алдымен біз кітап оқып отырып ұйықтап қаламыз. Оянсақ судың жағасында екенбіз. Сөйтіп бір бөтелке тауып ішінде картаны көреміз. Ең соңында қазынаның ішінен жүзіктер тауып аламыз. Айта берсек қызық көп, ал қорытындылайтын болсақ, Шухрат пен Гүлмира бүгінде Алматы қаласындағы бақытты отбасылардың біреуі. Олар бір-бірімізді адаспай таптық деп санайды. Наверное, на этот вопрос тяжелее всего ответить. Бұл сұраққа жауап беру қиын. Негізі біз танысқан кезде араласа бастағанда мен оны жақын танып, артынан ол менің жартым екенін түсіндім. Ол мені бірден баурап алмаса да, уақыт өте келе жақсы көріп қалдым. Енді кез келген уақытта оған еркелей берем. Тіпті мінез көрсетсем де ол бәрін көтереді. Арнайы бір ғана қасиет үшін жақсы көрем деп айта алмаймын. Түсірілім жүргізуге мүмкіндік туғызған Сигара Клаб мейрамханасына алғысымызды білдіреміз. Адияр Албай, Тоқмолда Құсайынов, Алматы телеарнасы.